Ал бүгін Экспо қалашығында Кариб теңізі елдерінің ұлттық күні аталып өтті. Салтанатты шарада халықаралық бірлестіктің туы көтеріліп, оған мүше мемлекеттердің мәдени бағдарламасы көрсетілді. Экспо көрмесіне Кариб аймағындағы 12 мемлекет көрнекі бұйымдарына келген. Барлығы бір жерге топта сырылып көпшілік назарына ұсынылып отырым. Жалпы солтүстік және оңтүстік Америка құрлығының арасында орналасқан Ямайка, Барбадо, Суринам, Гаитисында елдер үшін. Дүниежілік экспо көрмесіне келудің өзі зор мәртебе. Себебі жер аумағы шағын бұл мемлекеттерді әлем кеңірек біле бермейді. Сондықтан осындай жаһандық жиындар арқылы тарихи мәдени ерекшеліктері паш етіледі. Айта кетейік, Кариб аймағы тек шикізат түрлерін тасымалдаумен ғана айналысып қана қоймайды. Табиғи қазба байлық өнімдерін өндіреді. Есесіне туризм саласы кең етек жайған. Бұл елдер электр энергиясын қымбат бағада сатып алғандықтан, баламалы қуат көзіне көшуді межелі мақсат санайды. Ол үшін кейбір ауылдық елді мекендеріне күн панельдерін орнатып, жел электр станцияларын іске қосқан. Кариб аралдарына күн сәулесі молынан түседі. Соның арқасында энергетика саласын ілгерілетіп келеміз. Күн панельдерін негізінен мектептерде және мемлекеттік мекемелерде қолданамыз. Мен Қазақстанға үшінші рет келіп отырмын. Соңғы бір жылдың ішінде Астана қарқынды дамыған екен. Оған нақты көз жеткіздім.